Шымкентте кезекті мас жүргізуші ұсталды. Жол-патрульдік полициясының көліктегі экипажы кезекшілікті атқару барысында Рысқұлов даңғылының бойынан жүрісі күдікті көлікті байқайды. Тоқтатып, жүргізушінің құжаттарын тексеру барысында полицейлерге бұл азамат ішіп алуы мүмкін деген сезік туады. Соны анықтау үшін полицейлер жүргізушіні наркологиялық орталыққа алып келді. Осы жерде көлік басқарған азамат өзінің ішіп алғанын теріске шығарған жоқ. Іштіңіз ғой, е? Дегенмен аяғын әрең басып тұрса да бұл азамат хаттамаға қол қоймаймын дейді. Жоқ, фин өштім да, қол қоймаймын. Сіз таныстаңыз. Сіздің андай ұсатыңыз, сіз маған коннекшнің анау-анау деп отырсыз ғой, сіздің ұсатыңыз мен қол қоймаймын. Еш уақытта. Ұсат беріп отыр ғой енді сізге? Мені қинап қол қойдыра алмайсыз бетіңіз жайдан да. Таныстаңызшы. Сіз камераға сөйтіп айтып отырсыз да, бірақ қанша айтқанменен қол қоямын. Мен сіздің айтқаныңызға қол қоямын. Мына отырсыз. Мен қалай болғанда да инспекторлар іс құжаттарын толтырып анықтау бөліміне жіберді. Енді бұл азаматтың мәселесі сотта шешілетін болады. Ғаламторда ел назарын аударған кентаулық жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Таяуда қазақстандық интернет беттерінде кентаулық жүргізушінің өзінің көлігін жолдың үстінде шиырлағаны жайлы бейнеролик тарап кеткен. Бұл жай көлік емес, арнайы жасалатын ұзын лимузин. Рөлдегі азамат Кентау қалалық орталық алаңда көлігін шиырып жүр. Облыстық Ішкі істер департаментінің қызметкерлері дереу бейнероликті тексеруге кірісіп, жүргізушіні анықтады. Ол 30 жастағы жергілікті тұрғын болып шыққан. Инспекторлар бұл азаматтың үстінен әкімшілік хаттама толтырды. Енді кінәлі жүргізуші 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді.